Бүгін облыс әкімдігінде өңірдегі жастар саясаты жөніндегі мәселелер талқыланды. 91 тобы кеншілер шаһарының кей тұрғындары мен билік иелеріне несімен ұнамай қалды. Аталмыш топтың концерті қандай себептерге бола Жезқазған және Қарағанды қалаларында өткізілмеді. Елімізде төтенше жағдайлар қызметкерлерінің кәсіби мерекесі аталып өтті. Толығырақ бүгінгі жаңалықтарымызда. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Қарағандыда жастар еріктілер жұмысына белсене атсалысады. Бүгінде бірнеше еріктілер тобы құрылып, әртүрлі салада қажетті жұмыстар да атқарылған. Студенттердің түрлі іс-шараларға белсене қатысуы олардың ой-өрісін кеңейтіп, бос уақыттарын тиімді өткізуіне де әсер етпек. Облыс әкімдігіндегі жиында өңірдегі жастар саясаты жөніндегі мәселелер талқыланды. Аймақ басшысы жастар саясат жөніндегі сала мамандарымен және жас белсенділермен кездесті. Күн тәртібінде еріктілер қозғалысының жұмыстарын дамыту және халықаралық Экспо 2007 көрмесіне дайындық жұмыстарын жүргізу мәселелері де қарастырылды. Шенеуніктердің пікірінше, қонақтарды қарсы алып қызмет көрсетуге 150 ерікті жұмылдырылмақ. Қарағанды облысындағы еріктілер тобында 1500-ден аса жас қызмет атқарады. Бұл топтар әртүрлі бағытқа бөлінген. Мысалы, әлеуметтік, спорттық, экологиялық, мәдени және жан-жануарларды қорғау сияқты еріктілер топтары құрылған. Еріктілер тобы Қарағандыдағы велоспорттан өткен Азия чемпионатында жазғы трамплиннен секіру әлем біріншілігінде тәжірибе жинақтаған. Бұл жағдай осынау жастардың әріптестеріне қарағанда бәсекелестігін арттырып, кәсібилігін жетілдіреді дейді шенеуніктер. Жұмыспен қамту орталығымен бірлесіп, жастарды жұмысқа орналастыруға жағдай жасау қажет. Мемлекеттік бағдарлама, жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасын жалғастырыңыздар және қолжетімді баспана, бизнес жол картасы сияқты бағдарламаларды тиімді пайдаланыңыздар. Облыс әкімі сала басшыларына жастардың белсенді қызметтерін қолдауды жалғастыруды тапсырды. Ел ертеңгі жастар әр салада еңбек етіп тәжірибе жинайды, әрі өмірлік дұрыс жолды таңдаса, қоғамдағы өз орындарын да қалыптастырады дейді аймақ басшысы. Жаңабек Нарып, Олжас Қаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды Асиотра жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жылына 45 тонна бекіре тұқымдас балық өнімін дайындайтын болады. Бұл туралы облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаевтың Бұқар жырау ауданына барған жұмыс сапары барысында айтылды. Аталмыш жоба әлеуметтік экономикалық дамыту бағдарламасы аясында іске асырылмақшы. Жұмыс сапары барысында облыс әкім бірінші орынбасары бірнеше ауыл шаруашылық ұжымдарында болып қайтты. Солардың бірі жеке шаруа қожалығы. Биыл мұндағы 3000 басқа арналған 6 мал қорасы күрделі жөндеуден өткізілген. Ал 10 мың бас ірі қараны бордақылайтын орнының құрылысы әлі жүргізіліп жатыр. Бұл жобаның басты мақсаты аймақтағы ет өнімін экспорттау көрсеткішін арттыру. Өткен жылмен салыстырғанда 3-4 пайызға шағын кәсіпорындар саны көбейді. Соған сәйкес биылғы шығында көбейді. Бүгінде көптеген жобаларды іске асыру үшін қаражатымыз жетпейді. Ауданға жұмыс сапары аясында Асылбек Дүйсебаев Новоузенка ауылына да ат басын бұрды. Онда Дастрой материал акционерлік қоғамының кокс химия қалдықтарына жол битумдарды дайындаудың технологиялық жолдарымен танысты. Бұл жерде аталмыш материалды өндіретін арнайы аумақ орналасқан. Облыс әкім бірінші орынбасары іссапары барысында тас жолды осындай тәсілмен жөндейтін құрылғымен танысып, бірнеше сала мамандарына тапсырмалар берді. По оказанию социальной поддержки специалиста в рамках программы. Дипломмен ауылға бағдарламасын іске асыруға 16 миллион теңге жұмсалды. Оның ішіне тұратын жері тамағы барлығы кіреді. Аталмыш бағдарлама бойынша жастар аймаққа келіп тұрады. Ал облыстық және аймақтық деңгейде спорттық шараларды өткізуге 10 миллион теңге қаражат кетеді. Іссапардың қорытындысы бойынша Асылбек Дүйсебаев 2017-2019 жылдарға арналған Бұқар жырау аймағында әлеуметтік-экономикалық дамуы мен кірісті қорғау мақсатында кеңес өткізді. Айнұр Бекжанқызы, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды және Жезқазған қалаларында қазанның 18 мен 19-ына жоспарланған 91 тобының концерттік кеші болмай қалды. Жанкүйерлердің үміті ақталмай, сатылып алынған билеттердің төлемақысы қайтарылды.
Бастапқыда басты себеп кеншілер шаһарының белсенді жастарының наразылығымен концерт өткізілмеді деген болжам жасалды. Алайда жігіттердің ән кешінің өтпей қалуының себебі басқа екен. Мына бейне жазба 19-шы қазан күні цирк ғимаратының алдында түсірілген болатын. 91 тобының бір топ жанкүйерлері осы жолы концерт болмайтыны жайлы кассалардан біліп, ақшаларын қайтарып алды. Цирктің алдында топталған адамдар өз араларында екі топқа бөлінді. Бірі қолдаушылары және екіншісі керісінше топ жайында қарсы пікірдегі жастар. Топ жанкүйерлері болса, өз құқықтары бұзылғандығын айтады. Біреудің талғамына бола концерттің болмай қалғанына оларды наразылық білдіруде. Атышулы топты жастар ғана емес, тіпті үлкендер де сүйіп тыңдайды екен. Жастар сүйікті әншілермен кездесе алмай көңілдері түсіп қалғанмен, жігіттердің бейнесімен қол қуыршақтарын да жасап алып келіпті. Қарағандылық иглаздар бұл сыйлықтарын концерт барысында сүйікті топтарына сыйламақ ниетте болған көрінеді. Мен көптен күткен 91 тобының Қарағандыға келуіне қарсы шыққан кейбір жетесіз адамдардың кесірінен мен өзімнің сүйікті тобымның концертіне бара алмай қалдым. Я понимаю их стиль, принимаю как есть. Это не означает, что они в жизни тоже так и ходят. Это просто сценический образ. Концерттік кештің болмау себептеріне мәдениет басшылығы түсіндірме берді. Кеш ұйымдастырушылары ғимаратты жалға алу ақысын төлемегендіктен концерт болмай қалды деуді шенеуніктер. Администратор, скажем, или директор. Сіздер неліктен концерт болмаған білгілеріңіз келетін шығар. Болмаудың себебі әншілердің ұйымдастырушылары алдын ала келісім жүргізбеген және ғимаратты жалға алуға келіскен қаржыны төлемеген. Біз ешкімге тыйым сала алмаймыз. Осы топ әншілерінің талантты екені бәрімізге мәлім. Әншілердің сырт келбеті мен мінез құлықтары концерттің болмауына ешқандай әсерін тигізбегендігін шенеуніктер атап кетті. Аймақтық билік басшылары әншілердің бейнелеріне бола ешқандай шарт қоя алмайтындарын да жеткізді. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Атышулы Оптовка компаниясының басшысы қамауға алынды. Кәсіпкер Елена Колесникова қаржылық пирамида құрып, алауыздық әрекеттерге барды деп айыпталуда. Ресми мәліметтер бойынша зардап шегушілер құқық қорғау органдарына шағымданған. Келтірілген зақым көлемі 100 миллион теңгеге бағалануда. 18-ші қазан күні Октябрь аудандық сотында Елена Колесникованы қамауға алу жөнінде шешім қабылданды. Кәсіпкер 2 ай қамауда болады. Шешім әлі заңды күшіне енбеді. Сол себепті де қарсы жақ апелляциялық арыз бере алады. Еске сала кетсек, атышулы фирма 6-шы қазан күні әшкереленген болатын. Финанс Апта Групп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі компаниясының инвесторлары Майқұдықтағы прокуратура ғимаратын шулатқан еді. Құзырлы мекеме маңына 100-ден аса үлескер жиналған. Оптовка басшысы клиенттермен бірлесе жұмыс жасау келісім шартына отырып, оларға үлкен пайызды төлемақы берем деп уәде берген. Ал салымшылар ақшаларынан әр аптада пайыз үлесін алып отыруы керек болған. Ағымдағы жылдың 18-ші қазанында Октябрь аудандық соты Финанс Опта Групп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі басшысы Елена Колесникованы 2 ай көлеміне қамауға алу жайында шешім шығарды. 19-ші қазан құтқарушылар күні. Мереке аясында облыстық төтенше жағдай департаментінің техникалық көрмесі мен мерекелік концерт ұйымдастырылды. Салтанатты шараға арнайы қонақтар шақырылып, төтенше жағдай қызметкерлерінің жыл бойы атқарған жұмыстары талқыланды. Биыл азаматтық қорғау қызметінің құрылғанына 21 жыл. Осы жылдар төтеншеліктер ел ішіндегі орын алған табиғи апаттардан түрлі қауіп-қатерден халықты қорғауға белсене атсалысты. Қыстың көзі қырауда қалған жұртты да осынау жанкешті жандар құтқарып алады. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің басшысы мекеменің алдағы қысқа дайындық жұмыстарын баяндап берді. Біз облыс бойынша айтсақ, құтқарушыларымыз 4000-дай адам бар және 90-дай бөлімдер. Оның ішінде суда құтқару станциялары, жаңа трассовый пункттар бар медицинский. Біздің қалалық және аудандық төтенше жағдай бөлімдері мен басқармалары осы жылдың ішінде 5000-нан артық шығулар болды авариялық құтқаруға. Оның ішінде 800-ден көп адам құтқарылды. Мерекелік шараға төтенше жағдай департаментінің ардагерлері, әскери құрылымдардың өкілдері, облыс және қала басшылары қатысты. Шара қонақтары да мейрам иелеріне игі тілектерін білдірді. Сонымен қатар қызметте көзге түсіп еңбегі сіңген мамандар Ішкі істер министрлігінің медальдарымен және алғыс хаттарымен марапатталды. Жалпы құтқарушы немесе осы
азаматтық қорғау саласында істеп жатқан қызметкерлеріміз, жауынгерлеріміз бірінші ретте әрине еңбекқор, ержүрек, батыл және кәсіпқойлық мінездерімен ерекшеленуі керек деп ойлаймын. Жиын соңында Құлыншақ балалар үйінің тәрбиеленушілері мен Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театрының әртістері өнер көрсетті. Ал құтқарушылар балаларға сыйлық үлестірді. Жаңабек Наров, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кеңес одағының батыры Бауыржан Момышұлының келіні жазушы Зейнеп Ахметова Гоголь атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапханасында өз оқырмандарымен кездесу өткізді. Кеш барысында қоғам қайраткері өскелең ұрпақты отансүйгіштікке, адамгершілік пен ізгілікке, дәстүрлі құндылықтарды дәріптеуге шақырып, өмірінің бірқатар естеліктерімен бөлісті. Айзада Рахымжанова кітапхананың тұрақты оқырманы. Ең сүйікті кітаптарының бірі Зейнеп апамыздың Шуақты күндері екендігін айтады. Себебі аталмыш кітапта қазақ келінінің бейнесі, оның мінезі мен мінез-құлқы жақсы көрсетіліп, қыздарға үлкен тәрбие береді. Бүгінде мен де бір шаңырақтың отанасымын. Ал Зейнеп Ахметова қазақ келіндері образын үлкен биік шыңы. Ол кісіден үйренеріміз әлі де көп, дейді қала тұрғыны. Егер қазақ келіні кімде-кімнен үлгі алам десе, осы Зейнеп апаны қараса, содан ақ үлгі алуға болады деп есептеймін. Шуақты күндер кітабының өзінде үлкен әлем жатыр деп ойлаймын. Бүгінгі осындай рухани кештер молынан ұйымдастыра берсекен деп ойлаймын. Кездесу кешінде Зейнеп Ахметованы оқырмандар жүрегіне жол тапқан «Шуақты күндер» «Бабалар аманаты» кітаптарының жазылу тарихы айтылып, талқыланды. Мәселен, «Бабалар аманаты» кітабын автор ұзақ жылдар жүргізген күнделігін негізінде жазған. Мұндағы басты әңгіме арқауы Батыр Бауыржан атамыздың баяндауында ұсынылады. Автор осыдан 30-40 жылы бұрынғы оқиғаларды күні кеше ғана өткенде, тап қазір ғана болғанда көз алдыңызға келтіріп, сондағы Момышұлы шаңырағында айтылған әңгіме шертілген сырды шешен тілмен баяндайды. Кейін айтады, сен дейді, сені алдадым дейді, ең қиын жанрды үйреттім дейді. Сөйтсем, роман жазу, повесть жазу, ол әлде қайда оңай екен, әңгіме жазуда. Менің әңгіме емес, кәдімгі эссе. Бір-бір кез келген жеке-жеке оқи беруге болады ол. Сөйтсем, ең қиын жанрды үйретіп тұр. Сонымен қойшы, жаңағы қорқа-қорқа ол әйтеуір құдайға сиынып, атаның арбағына сиынып, бір 5-6 эпизодты жаздым да, қолмен ол кезде машинка дегенің де апару керек, біреуге басқызу керек бәлен түгіл. Аталмыш шара ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған. Жастар дәстүрлі құндылықтар үшін акциясының аясында ұйымдастырылған болатын. Зейнеп Ахметова Қарағандыға сапары аясында бірнеше жоғары оқу орындарында дәріс оқып, Шалқыма концерттік залында қала тұрғындарымен кездесуі де жоспарланған. Айнұр Бекжанқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында қарағандылық кәсіпкерлер бизнес бастау үшін берілген жерге қол жеткізу қиынға соғып жатқандығын айтып, шағым түсіруде. Қарағанды облыстық прокуратурасы уәкілетті және бақылаушы мемлекеттік органдардың қатысуымен кәсіпкерлердің құқығын қорғау жөнінде кезекті кеңес өткізді. Жыл басынан бері құзырлы орган жанында жұмыс жасайтын мобильді топ мамандарына кәсіпкерлерден құқықтарының бұзылуы жөнінде 19 хабарлама түсіп, 4 факті дәлелін тапқан. Өзекті мәселелерді шешуге кәсіпкерлер мен құқық қорғаушылар бірігіп іске кірісті. Елімізде шағын және орта бизнестің дамуына жағдай жасалғалы бері біршама түйткілді мәселелер өз шешімін тауып жатыр. Атап айтқанда кәсіпкерлердің құқықтарын бұзылуына жол бермеу мақсатында соңғы жылдары прокуратура тарапынан қарқынды жұмыстар атқарылуда. Мысалға, ағымдағы жылы кәсіпкерлер палатасының мәселелері бойынша 12 жұмыс кеңесі өткізіліп, 87 өтініш қаралды. Оның 26% қанағаттанарлық шешім тапқан. Ал 62% бойынша түсіндірме жұмыстары жүргізілген. Облыс прокуратурасы тарапынан осылай кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау кеңесімен қарым-қатынас жүргізіліп, осы форумның аяғында жол картасы енгізіліп, сол жол картасы бойынша қазіргі таңда біраз шаралар қолданып жатыр. Биылғы жылы маусым айында бас прокурордың басшылығымен Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп, прокуратураның кәсіпкерлік саласын қадағалауы атты форумын өткізген болатын. Тиісінше осы форум аясында бекітілген жол картасының қазіргі таңда басым бөлігі жұмыстарын тоқтаусыз жүргізуде. Көп мәселелерді біз мынау кәсіпкерлердің құқығын қорғау отырып шештік. Бірақ жылдың аяғына дейін 2-3 ай қалды. Кейбір сұрақтар бар, осы уақытқа дейін шешілмей келе жатқан. Ол жергілікті
билік басшыларына байланысты, кейбір жаңағы үкімет органдарының басшыларына байланысты. Иә, сондықтан осы мәселені жыл бітпей тұрып осы жерде қарап жіберейік дедік. Айта кетейік, елімізде кәсіпкерліктің қанатын кейін жаюына жағдай жасалғанымен бизнес ошақтарына көрсетілетін қысым әлі де бар. Қарағанды облыстық прокуратурасы кәсіпкерлер бизнесіне қауіп төніп, құқықтары бұзылған жағдайда 35-35-33 телефон арқылы хабарласып, көмек сұрауға болатындығын айтады. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарының реті міне осындай болды. Қандай да қызықты ақпараттарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.